Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күнде ақшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз үсілеу ол әдемнің игі сапаты деп аталған радио берімізді. Әшім имам Маземұлы Сикалиев яткан ері мамықтан болғыр. Ол белгілі ноғай әлімі, адабиятшы, фольклоршы, филология ілмілерінің кандидаты. Көп еллар Қарашай Шеркеш ілмі тергем институтында әлім секретарі болып құлық өткен. 14 ілмі кітапларының авторы. Қарашай Шеркеш Эмдагестан Республикасының сыйлы әлімі. Россия Федерациясының Язушылар Союзының ағзасы. Ол ноғайдың бұрынғы әдетлерін, тұрған тұрмысларын, ашық эмбатерлік дестанларын ақында хабарламаға айлақ бек сүйген. Бүгін болса оның сонадай бір дестанын сізді бәлі радио тыңдаушыларымыз тыңламаға шақырамыз. Сонымен елдасылар, приемниклеріңіздің яна юық ем ерулі болып отырыңыз, басылаймыз Тарғыл Бәтірдің пішесінің басы деп аталған дестанды. Ноғайдың Тарғыл Бәтірі? Сусына әдем батпаған Қырым Ноғайда таймай аты айтылған, 80-леп нөгір ерткен вай-вай ақшалы ханның әкүнестей әру қызын бұ кеші алып қашты. Қара кісі ханның қызын хатын етіп, алып қайсы атамыз көргенді. Міне сосындай басланады Ноғайдың бұрынғы бәтір ерларын бірісі Ер Тарғыл. Бәлейінші 100 еллардан бетір әлемет ярасық дестан атадан ұлға, ұлдан немереге, немереден төбереге, төбереден шөбереге қалып сап басаулай бізге де етіп тұрым. Ер Тарғыл ерінің ішінде де, қалған ерлардың ішінде дей болып, Ноғайдың бұрынғы яшауы, әдеті, сөйле ойтылған қол культурасы көрінеді. Мен сөйле, ене сол көрінетаған көп көріністің бірісі ақында айтым келедім. Тарғыл Бәтір Ақшалы ханның айға тимес, әру, күнге тимес сылу, дүниеде екеу болса бірісі, біреу болса тап өзі, езіне бір қараған тоймай дайым қарап қалған әкүніс қызын тарлан атының ялына салып, Еділ бойына қарап қаша берді. Ақшалы хан ұшып тұра қалып, оттан көйлек киіп, от басқан қораздай болды. Ақырды, бақырды, бәтірлерін шақырды. Ол асылсыздың артынан етіп, қызымды тартып кім алса, соға берікпен қызымды, деді ол. Қызды кім айттырмаған, қымызды кім ішпеген. Ян майын бәтірлер кейілді, ерістілер, терістілер. Бермес, деді бірісі. Бөрі қояқ, егіт бөркіннен бергілі. Алып қашқан қызын берейек Тарғыл болса, алып та қашпас еді. Тарғылды қор кім еткен, тарланына кім еткен. Берер, деді 65 ясындағы маштақ бойлы, тебеш қарт бәтір, қоян ақ ұлы қарт қожақ. Бермесе қайқы қылыш янырмыз, көкректен солтан янын алармыз. Алып қашқан әруін тартып алып, ат ялына салармыз. Бізге де күн туды деп, әкүністің ақ бетіне қанармыз. Қалғаны қалды, қарт қожа қуып кетті. Құла шөлде Тарғалдың ызынына қуып етті. Алыс керегім, атыс керегім. Бұй ерде Тарғыл Бәтір қарт қожаққа еңіледі. Әкүніст қарт қожаққа тиеді. Басынан аяғына дері бүркеншікпен бүркеніп, тесіктен қарап тұрған қыздың қасына барып, қарт қожақ дейді. Сен енді мені кісің, бүркеншігіңді ашып бетіңді сыныңдымаға көрсет, дейді ол. Сонда әкүніз бүркеншігін ашпай, басынан аяғына өзін ерман сүретлеп басылайды. Ей, қарт қожақ, қарт қожақ, атыңнан басын тарт қожақ, менім немді көресің, менім немді сорайсың. Молаға барсаң келем бар, келемді көр де қасым көр, Самарқанд барсаң сандал бар, сандалды көр де басын көр, қара ерге қар явар, қарды көр де етім көр, қар үстіне қан тамар, қанды көр де бетім көр. Әкүністің сосы ярасықлы сөздерінің, теңілестірлерінің бәрісі де бізге аңлаулы.
Тек Самарканд барсаң сандал бар, сандалды көр деп басым көр деген сөздің түп мәнесі аңлаусыз. Самарканд деген ол әлбетте Орта Азиядағы Самарканд шахары екеніне шек жоқ. Эр тарғыл ері шыққаны 16-шы өмірлерде ноғайлар Эртиш суы мен Қобан суының екі арасын билеп яшап, Орта Азия халқыларымен тар экономикалық әм культуралық қатынасуда болғандар. Көп ноғай ұрулары ноғай халқы Калеплесектен бұрын Орта Азияды Күнтуар, Түркестанды меканы етіп тұрғанлар. Сонадан себеп ноғайдың бұрынғы фольклорында Орта Азиядың көп ерлері, сулары, шахар атлары расады. Айтпағы алтауы ала болса, ауызындағын алдырар. Бесеуі бірге болса, бұхардағын келтірер, дейді ноғайдың тақпағы. Бұхар дегені бұхара. Сыпырылынып сұлу шығар сыр бойынан, дейді тағы да бір ноғайдың айтуы. Сыр дегенің ол сыр дария суы. Қыва данымын бөз өтір, ауыл данымын қыз өтір, дейді тағы да бір тақпағымыз. Қыва дегені сөйле Өзбекистан еріндегі Хива шахары. Қайсы өмірде де тоқушылық пан эммамық өстірумен кәршеккен хивашылардың тоқыған бөзі сау дүнияға мақталған. Ұзын сөзінің қысқасы, Эр тарғыл ерінде Өзбекистандағы Самарканд шахарының аты расқанында сиерлі зат жоқ. Менім айтаяқ болатаған ойының арасына елген сөз бұтуыл басқасы. Сандалды көрде басын көр дейді әкеніз қарт қожаққа. Басқаша айтсақ, әкеніз өзінің басын сандалман тенгілестіреді. Сандалдан басқалығы жоқ екенін айтады. Сандал деген не екен? Бүті бүгінгі ноғайлар темершідің темір төбелейтаған дөмбегіне айтадылар. Екінші мәнесі ол аяқ киім. Болса да әкеністің басы аяққа келетаған сандалға, яды теміршідің сандалына неге сайтағанын білмеге тынышты ол. Белгісінше ноғай ұрулары бек бұрыннан бері сандал киім ем теміршілік жүрітіп келгендер. Әкеністің басына соған сандалын тек Самарканға барсаң көрмеге болады. Самарканд барсаң сандал бар, дейді ол. Егер қыздың сандал дегені аяқ киім яде теміршідің алаты болса, оны көрмеге мыңлаған шақырым ер керіп, Самарқандқа бару неден керек? Олар әрбір ноғай ауылда да болғанлар. Сонадан себеп бізімше әкеністің айтатаған заты бұлардан басқа зат. Не зат екен ол? Белкі бұ сөздің сол мәнесі сөйле мұтылған болсаша. Қалай алайда сорастырып сосы сөздің мәнесіне шығалмай болмағанда қойдым. Әкеністің ол біреу сандал дегені ерда босына айтылған болмас. Сұлу қыз өз басын алып, еверіп ол біреу белгісі сандалға ойланмай тенгілестірген болмас. Ол зат не болған болса да Орта Азиядағы бұрынғы Самарканд шахарында болған. Ем біз оны қобанда олтырып балашап аңлап болмасақ ярайды. Кемеші келсе қайықшы қашар дегендей, ноғайдың бұрынғы культурасының яйрап, қозғаусыз ятқан басқа үкін сораулары Самарканддағы сандалды мағамыт тұрды. Қиылы заман өтті, материаллары жила берділер. Міне менім қолымда Берлинде немес тілінде шығатаған Фарбе Унтраум деген журнал 1971 ел 7-ші номері. Журналдың 8-9 бетлерінде Өзбекистанның бүгінгі Самарканд шахары ақында статья баспаланған. 9-шы бетте бұрынғы Самарканд ақында екі бір сөз айтылған жерде біз әуелгідің архитектура естелігін болатаған атақлы Шырдар медресесінің суретін көреміз.
Медреседің түз төбесінде оң яғында алды іргесінен ұзақ болмай күмпез, орша айтса купол орнасқан. Тымалақ күмпездің төмен яғында ялпақ белдек бар. Күмпездің төбесі ела келіп, топал мейізде болып, шоқаланып тоқтайды. Төбесіндегі шоқасы болмаса, сосы төгірек белдекті тымалақ күмпез қасынағы машта кішке елекке сыймай, оға шошайып қонып тұрған елақлы қарбызға ұсай кетеді. Күмпездің төгірек іргесі қобыздың құрсағындай болып, бүрмелені ретілінген. Сосы Самарқандтағы бұрынғы Ширдар медресесінің күмпезіне қарағанлай, менің есіме тық деп басқа бір көрген суретім түсті. Сол сәтлеймен тапқыш аясығып, шкафтан көп папкаларын ішінен бұрынғы нұғайлардың кәртке соғылып алынған суретлерін іздеймін. Міне сол папка, міне сол сурет. Менің алдымда сыңар кәрт ятыр. Сол бір кәртте тұра қалып тұрған үш қысқа аяқтының сүлдері көрінеді. Кәрттің арғы аяғында жазылыпты: Мелитополь нұғайларының қысқа аяқтылары. Сурет 18-ші өмірдің ызында алынған. Солдан оңға Ноғай Байбеше, оның қызы Эмтауке. Байбеше Эмтауке басларына яулық бүркенгендер, бетлері ашық. Ортадағы қыз басына биік бөрк киген. Бөрк-бөрк. Бөркі қарайтаған болсам, ол қыздың басындағы бөрк тамам Самарқандтағы Ширдар медресесінің күмпезі. Сол оқ екі шеті ақ, ортасында қара елақ белдек, сол оқ созыпа, алағаз қарбызға ұсаған, бүрмеленіп етілген шар. Солық төбесіндегі шоқа. Қысқасы, Ноғай қыздың басындағы бөркі Самарқандтағы Ширдар медресесінің күмпезінен шүшкіргенде бұрыннан түскен. Айтпа керек, сосы үш Ноғай қысқа аяқтылының суреті 1971 жыл книгада баспаланып та шықты. Хозяйство и материальная культура народов Кавказа. 19-20 өмір. Міне енді ер тарғыл еріндағы Самарқанд барсаң сандал бар, сандалды көрде басым көр деген сөздердің жұмағы шешілді деп айтпаға боламыз. Ақиқатлайда жоғарда айтылған бөркті киген, суреттегі қыздың басына қарасаң, Самарқандтағы күмпездің өзін көргенде боласың. Самарқанд барсаң сандал бар, сандалды көрде басым көр деп әкіңіз бек тура айтыпты. Эште сандал деп Самарқандтың сосы яде сосыға ұсаған басқан күмпезіне айтылған болар. Эште әкіңіздің басында жоғарда айтылған суреттегіндей бөрк бар болар еді. Бұрынғы Ноғайдың сосы сөз етіліп тұрған бөркі мен Самарқандтағы сандалын арасында байланыс бар екеніне шек жоқ. Оны ер тарғыл ері де айтып тұрым. Ноғайдың қысқа аяқты бөркілерінің сосы түрлісі Самарқандтағы күмпезге қарап пішілген, яде Самарқандтың күмпезі Ноғайлардың бөркінің күмпезіне қарап пішілген. Сосы сорау, тергелмеген сорау. Сонадан себеп сөйле қатырып зат айтып болмас. Өзбек ен бізім Ноғай халқыларының қаппа яртысы бір оқ рулардан түзілгені историясында белгілі. Екі қардаш халқы іргесін қалаған руларының бұрынғы 9-шы өмірге дейін культурасы ноғайларға ем өзбеклерге ата бабаларымыздан қалған бірдей ортақ байлық болады. Солды да егер Самарқандтың күмпезі өз үлгісін қысқа аяқтылардың бөркінен алған болса, ол бөрктің үлгісі бұрынғы ноғай ем өзбек руларына ортақ үлгі болмаға да болар. А ер тарғыл еріміздің сөзіне тыңласаңыз, бұрынғы ноғайлар ол бөрктің үлгісін барып Самарқандтың күмпезінен алғанға ұсайды. Сүйтіппен бұл хабарды бастатқан сөздің мәнесі шыққандай болады. Емсосы статиядың мұрады, тиелген арба барайық еріне барып, қайтып келіп, өз қарылдысына кіреді. Болса да көңілде, әкіністің бөркі мінен байланысы тағы да бір түйін бар. Бұлайда сол түйінді шеше қояңыз. Келіңіз жоғарда айтылған хозяйство и материальная культура народов Кавказа деген жиынтықтың 101-ші бетіне тағы да бір қараңыз. Қарасақ,
9-шы суреттегі бізге таныш 3 ноғай қысқаяқылдың сол яғында 8-шы суретті біз Шеркеш князі мен оның қызын көреміз. Бұл суретті сол ноғай қысқаяқылардың суреті алынған заманда 18-шы өмірдің соңында алынған. Болса да құлық суреттің алынған заманда туыл, құлық Шеркешлерінің басындағы бірклерді. Ойымды аңлап та құтылған боларсыңыз. Шеркеш князінің, Шеркеш қыздың басындағы бөркілері бірдей. Ол бөркілердің оң беттің суретіндегі ноғай қыздың басындағы бөрктен әш бір басқалығы жоқ. Ноғай қыздың басындағы бөрктің шыққан ерін ноғай халқы өзінің қоңысы болатаған шеркешілермен байланыстырмайды. Бөрктің өркені бізді ұзақтағы Каспий деңіздің арғы яғындағы Самарқандтың күмпезіне әкеліп түгеді. Ер тарғыл ердағы сөз бізге соқпақты дұрыс көрсеткен. Сонадан себеп сосы бүркті Шеркеш тауларына Орта Азия беттен ноғайлар әкелген деп қатырып айтпаға боламыз. Иртіштан басла Мананға дері терме тігіп яшаған бұрынғы ноғай халқы өзінің үйкон кішкей қоңысларман экономикалық культуралық байланыста алыс берісте яшаған. Өзінің қоңысларында не барын халқымыз бұрыннан алып біледім. Қивада бөз ұсталары бар екенін білмесе, қива данымен бөз өтер деген тақпақ ноғайда шықпас еді. Бізім ерларда, тавариқларда, бұрынғы ноғай поэтлерінің язғанларында қайсы қоңысы халқ не затқа, қайсы өнерге ұста екені де айтылады. Қабағыннан бөрк киген қабардыман дос болып, шекесінен бөрк киген шеркешілермен дос болып, дейді Қазтуған шайыры 17-ші өмірде. Мұнда қоңысылардың қылығын да білу көрінеді. Қыз әрулі шеркеште, қыз аларсың бір кеште, малдың көбісі ауықта, қасапшылар құмықта, деп айтылады бір ермізді. Солды да ноғайдың бұрынғы тіл өнерінде қоңысы халқыларды яқшы білу көрінеді. Сонадан себеп белгісіз автор Тарғыл Бәтірдің сүйген қызы әкенісінің басына Самарқандтағы күмпез бен білмей теңлестірмеген. Сосында бұрынғы ноғайдың Орта Азия халқыларыман көп байланысының бір сынығы елт деп көрініп алынды. Бұл статияда айтылғандай неше сейірлі зат мұтылған, неше ұшаң астында бастырылып, 100 еллікілер үйқысынан ен алмай ятыр. Қашан ноғайдың әуелгі 1000 еллік яшауының сақау шәтілерінің аузынан кіртілер алынып, бізге сейірлі хабарларын төгіп бастар екен. Байлы елдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз, біздің белгілі сыйлы әліміз Әшім Имам Маземұлы Шейхалиевтің Тарғыл Бәтірдің пішесінің басы деген мақаласынан бір үзікті.
Бәлі елдасылар, соныман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.